Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Алдағы 5 минутта қозғалатын негізгі тақырыптар. Тіл байланыс құралы суперкомпьютермен жақында сөйлесуге болады. Ғаламтордағы сурет Венеция Google Street View-да пайда болды. Халықтық марка Австралия поштасы маркаға қайта жан бітірді. Біз суперкомпьютерлер туралы не білеміз? Ата айтып тұрғандай, бұлар қуатты есептеуіш машиналар. Ал тіпті аталған саладан хабарсыз адам бұл компьютерлер не үшін қажет екендігінде дөп басып айталмайды. Алайда белгілі болғаны электронды есептеуіш машиналар арасында IBM Watson кеңінен танымал. Компьютер Jeopardy деп аталатын білімділер теле бағдарламасының қатысушыларын ұтқан болатын. Ал жақында машина дәрігерлерге диагноз қоюда көмектесетіні туралы кеңінен әңгімеледік. Енді құрастырушылар машина қол жетімді болады дегенді айтады. Яғни оның барлық мүмкіндігі мен қуатын кез келген компания өз пайдасына жарата алады. Компьютер келер жылы дүкен сөрелеріне қойылады. Оның алғашқы иесі атанған бағдарламаша суперкомпьютердің күші мен мәліметтер базасын орталық тірек аппараты ретінде қолданатын қосымшалар интерфейсін жасап шығарады. Бір сөзбен айтқанда машинаға сұрақ қойып, оған тиісті жауап алуға болады. Оның бәрі көзді ашып жұмғанша жүзеге асады. Әзірге жаңалық викторинаға қатысып, емтихан тапсырудан басқа қай жерде қолданылатыны белгісіз. Алайда инженерлердің айтуынша, технология ойды оқу процесіне жол ашады. Google компаниясы адамның жеке мәліметтеріне қол сұқты. Іздеу нәтижелерін жарнама хабарламасымен ауыстырды деп айыпталып келгеніне көп болды. Бәсекелестері іздеу жүйесіне жала жабуды тоқтатар емес. Бірақ Алпауыт күнделікті жұмысын атқарып, бұған құлақ аспай келеді. Мәселен, Google Street View кезекті рет көшедегі сурет панорамасын толықтырды. Енді бұл тізімде Венеция пайда болды. Қала суреттері велосипед немесе жүріп бара жатқан көліктің үстінен түсірілген жоқ. Сапалы сурет жасау үшін бұл жолы жергілікті жүзу құралы пайдаланылды. Жалпы алғанда суретшілер қайықпен 183 шақырым жүзіп, 426 шақырымды жаяу жүріп өткен. Google командасы осы сапар аясында қаланың барлық әсем жерлерін суретке түсіріп алды. Сондықтан сіз белгілі бір себептермен аталған қалада болмасаңыз, заманауи технологияларды пайдалану арқылы оның орнын толтыруға болады. Техноәлем жаңалықтарына шолу жасасақ. Снэпчатты сатып алуға Facebook 3 миллиард доллар ұсынды. Алайда мобильді мессенджердің 23 жастағы иесі Эван Шпигель ұсыныстан бас тартқан. Оның айтуы бойынша қызмет түрін бір жылдан кейін қымбатқа сатуға болады. Итальяндықтар Apple салық төлеуден жалтарғанын айтады. Миланның прокурорлары компанияның Италиядағы өкілдігі 2010 және 11 жылдардың табысын азайтып көрсеткені туралы мәлімдеді. Нәтижесінде мемлекет қазынасы 1 миллиард евро салықтан қағылған. Австралия поштасы прогрессивті технологияны қолдаушылардың бірі. Мұндағылар айналымға бірегей марка шығарған. Ол өз кезегінде кәдімгі хаттар мен бандерольдарға қысқа бейне хабарлама тіркеуге мүмкіндік береді. Тегін қызмет түрін пайдалану үшін бар болғаны смартфонға арнайы қосымшаны орнатып, марканың QR-кодын сканерлеу қажет. Кейін 15 секундтық бейне сәлемдеме жазасыз. Ал алушы сіздің бейнеңізді көру үшін сол QR-кодты шифрлау қажет. Хабарлама серверде 3 ай бойы сақталады, сондықтан бейнені кез келген уақытта қызықтауға болады. Хабарымыздың соңында әдеттегідей ғаламтордан алынған қызықты бейне баян айтады. Әзірге осы Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай ақ әрбір шығарылым 24kz сайтында жарияланады. Онлайнда бірге олай қағайын.